Ассалаумалейкум ағайын, менің атым Өркен, эфирде блогерлер бағдарламасы. Егер мен баяғыда көрші кластағы алмасқа тигенде, қазір аяғымды жылы суға салып отыратын едім. Егер мен банктің өйтерін білгенде, мынанша ақшам рәсуа болмас еді. Егеріміз көп айтыр. Бірақ неге, егер мен сол кезде былай істесем, егер ол сол кезде маған былай дегенде деп айтуға болмайды. Себебі бұл өткен шақ деген өрмекшіні сізге құрған торы, күмәннің тұзағы. Түстім бе, онда төмен тарта береді, тарта береді. Жалпы бүгін осы адамға жігер берер, намысын қайрар дүниелерді көп айтайықша, және бір елді. Сонымен неге егер деп әңгіме айтуға болмайды екен? Мысалы, мен неге психологтың оқуын 8 жылдай оқыдым? Егер осының орнына басқасын оқығанда шедей берсем, не болар еді? Біріншіден, опынғаннан тырнағыңның бәрін жеп қойсаң да, өткен өзгермейді. Екіншіден, ондай адам қазіргі мүмкіндігіне дұрыс қарамай, қазіргі уақытын дұрыс өткізбейді. Кейін егер мен деп қамыққан сәтте, құртқан уақыт үшін қамығатын болады. Одан да өміріңдегі қандай шешімнен, қандай кезеңнен болсын, мейлі ол бақытсыз болсын, қайғылы болсын, бір жақсылық көре біл. Өткен қателіктен қорытынды шығарып, оны қайталамауға тырысу басқа да, құр өкіну, сарыуайымға салыну басқа. Алғашқысы тұлға боп өсуге сеп, екіншісі солай болуға шеп, солай емес пе? Қызық болғанда, егер біз Корея секілді болғанда, егер Дубай секілді болғанда деп әңгімесін бастайтын адамдар да көп. Шамасы өзіне қасты егерін тоқтата алмай жүргендер шығар көбісі. Әйтпесе, Кореяның қалай дамып кеткенін бәріміз білеміз, бірақ солай істей аламыз ба? Міне сұрақ. Бізден мысал. Екінші дүниежүзілік соғыстан кейін Корея әлемдегі ең кедей мемлекеттердің қатарына қосылған еді. 1962 жылы даму көрсеткіші бойынша оңтүстік Корея Азия елдерінің ішінде соңынан санағанда Үндістаннан кейін екінші орында тұрды. Халқының қамыс шақай мен шиден тоқылған дөңгелек қалпақтан басқа іліп алар киімі болмады. Осы тұста зиялылар ел басында отырған тұлғаларға барып, кәрістер тауықтан жақсы ма, әлде жаман ба деген жалғыз сұрақ бойынша бүкіл халықтық сауалнама жүргізуге үгіттейді. Сауалнама жүргізіледі. Әрине, ел тұрғындары түгелдей кәріс адамы тауықтан жақсы деген жауапқа тоқтайды. Зиялылар олай болса, әрбір кәріс тауықтан бұрын оянып, іске кіріссін деп үндеу тастайды. Осы бір қарапайым ғана сауалнама күллі халықты ерте тұрып, еңбекке жұмылдыра алған. Осылай істеу біздің қолымыздан келе ме? Сосын менің қолымнан келмейді, немесе мен жасай алмаймын, тым шаршап кеттім деген кезде, бұл негізі сол адамның мүмкіншіліктен, өзгерістен бас тартқанын білдіреді. Адам нені ойлайтын болса, көбінесе сол ой амалғасады, дейді Рүстем Ермекбай. Өзгеріс жолында әркез өзіңізге өте көп сұрақ қоюыңыз қажет. Мен қалай жасай аламын? Қалай қосымша уақыт шығара аламын? Жеңіске жету үшін тағы да не істеуім қажет? Сұрақ сіздің ойыңызды аша түседі. Сол үшін менің қолымнан келмейді деген сәтте, сіз өз ойыңызға стоп, өзгеру және даму программасы аяқталды деген команданы бересіз. Және ол командамен келісесіз. Біз өз әдеттеріміздің құлымыз. Ол әдеттерімізді жақсы жаққа өзгертпейінше, өзіміз өзгермейміз. Кедей адамдар әрқашан сәтсіздікке ұшырауда қорқады. Бір нәрсені ғана ұмытпауымыз қажет. Біз жеңіске қате шешімдер, сәтсіздіктер арқылы келеміз. Үлкен жетістік бұл үлкен тәжірибе. Ал үлкен тәжірибе бұл жеңіс жолындағы мыңдаған қателердің жиынтығы. Ондай болмақ қайда деп айтпа ғылым сүйсеңіз. Абай осыны меңзесе керек. Енді қараңыз, құлшынса қолымыздан келмейтіні жоқ екен. Осы бағдарламада Кореяны бір мысал еттік қой, тағы бір мысалын бере салайықшы, үлгі болсын. Себебі біз шетелден не үйрену керек дегенде, біз алдымен осындай мысалдарын білуіміз керек. Оңтүстік Корея соғыстан кейін экономикасын көтеру үшін қарыз сұрайтын ел іздейді. Германияға тоқталады. Немістерден алатын қарызды жұмысшылардың еңбек ақысы арқылы төлеуге келіседі. Сөйтіп үкімет күллі кәріс жастарына сауға салады. Кәріс халқының болашағы үшін жас жанын пида етіп, шетелге ақысы аз жұмысқа кім барады? Қолма-қол 46 мың қыз жігіт білек сыбанып шығады. Көбі орта мектептің жоғары сынып оқушылары. Елімнің ертеңі үшін еңбегім садақа деп шығады. Осындай жанқиярлықтың арқасында ел болған. Сосын бір үйренетін дүниесі әр мәселені кезегімен шешкен. Ал біз болсақ, барлық мәселені бір уақытта шешкіміз келеді. Әлемді өзгерткім келсе, өзімді өзгерту үшін еді бір дәсте етті. Ендеше бүгінгі бағдарламамыздағы негізгі месседждерде осыған үндейді. Өкінбе, істе, өзгер, сонда қоғам да өзгереді. Бүгінге осы. Қош, аман болыңыздар. Біз сіздерді онлайн бақылауды жалғастыра береміз.